Ассаламу алейкум, ардақты ғайниферде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков алдымен бүгінгі күнің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шахарымызда Кеңес одағының батыры Ұлытан соғысының ардагері Мартбек Мамыраевқа ескерткіш орнатылды. Қарағанды ArcelorMittal Теміртау компаниясының автобусы қоғамдық көлікке жол бермей жанынан соққан, екі автобустың қақтығысуынан жеті жолаушы жарақаттанды. Бүгін Абай қаласында қылмыстық атқару комитетінің АК-159-5 түзету мекемесінде ашық есік күні өтті. Шара аясында жазасын өтеушілер отбасыларымен кездесіп, мерекелік бағдарламаны бірге тамашалады. Шахарымызда Кеңес одағының батыры Ұлытан соғысының ардагері Мартбек Мамыраевқа ескерткіш орнатылды. Мүсін батырдың есімі берілген Қарағанды әскери техникалық мектебінің ауласында бой көтерді. Айта кетерлігі, бұл шараның атқарылуын Октябрь ауданының ардагерлер кеңесі бір жылдан бері күткен еді. Киевті босату үшін Днепр өзенінен өту. Бұл Ұлытан соғысы кезіндегі ең маңызды операциялардың бірі. 1943 жылдың күзінде Қарқаралы ауданының тумасы Мартбек Мамыраев бастаған бір топ сарбас Днепрді бетке алып, ұлы өзенінен өтуге тиіс болған. Немістер төсеген шағын көпірдің көмегімен Мамыраевтардың расчеты қарсы жағаға ілікті. Сол жерде үш түн бойы атысып жараланған Мартбек намыстық қолдан бермеді. Жауынгерлер бірінен соң бірі қаза болған түні Мамыраев кеңес әскерлерінің өзенінен жүзіп өтуіне жағдай жасады. Осылайша ерлігі үшін Мартбек Мамыраевқа Кеңес одағының батыры атағы беріліп, алтын жұлдыз төсбелгісі табысталды. Ал биыл ұлы жеңістің 21-ші жылдығында Октябрь ауданы ардагерлер кеңесінің қолдауымен Қарағандыда Мартбек Мамыраевқа арнап ескерткіш орнатылды. Бүгін біз үшін өте бір жақсы мәртебелі күн. Өйткені ер есімі ел есінде деген сөз бұл біз үшін қағида. Біздің батырымыз Мартбек ағамыздың. Ұйымдастырушылар мүсінді орнатуда талай қиындықтардың кездескенін айтады. Әсіресе, ардагерлер кеңесі қаржы жағынан қатты қиналыпты. Өйткені ескерткіш бюджеттің теңгесіне емес, қарапайым халықтың ақшасына қойылған. Біз күнде қағаз әкеліп, оны дұрыс емес деп айтатын, сосын қайта жинайтынбыз. Бұл ескерткіштің маңыздылығын түсіндіргеннің өзі бір ауыр шаруа. Мүсіннің ашылуына келген қонақтардың арасында Сталинград шайқасының қатысушысы Нина Сорокина да бар. Мартбек Мамыраевқа ескерткішінің орнатылғанына өте қуаныштымыз. Жастар өз батырларын білсе екен дейміз. Сондықтан осындай шаралар жиі ұйымдастырылса, нұр үстіне нұр болар еді. Ұлытан соғысынан кейін Мартбек Мамыраев Киров атындағы шахта партия ұйымын басқарды. Ол Ленин аудандық комитетінің бірінші хатшысы болып, кеншілер астанасы атқару комитетінің орынбасары қызметін атқарды. Ал соңғы кезде Мартбек Мамыраев химия металлургия институтында еңбек етті. Мирамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал ArcelorMittal Теміртау компаниясының автобусы қоғамдық көлікке жол бермей жанынан соққан, екі автобустың қақтығысуынан жеті жолаушы жарақаттанды. Сорақысы ауруханаға түскен адамдардың арасында кішкентай бала да бар. Осыдан екі күн бұрын Қарағанды Шахтинск бағытында келе жатқан қоғамдық көлік ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына тиесілі автобуспен соқтығысқан. Алдын ала болжам бойынша алпауыт компанияның көлігі ішінде 30 жолаушысы болған, қалааралық автобусты өткізбей бүйірінен қаққан. Кесірінен жеті адам жедел түрде ауруханаға жеткізілді. Ал ішкі істер департаментінің қызметкерлері апат кезінде қос автобуста 40 адамның болғанын айтады. Жол көлік оқиғасы кезінде жолаушылар автобусында 30 адам. Ал жаңағы кәсіпорынның автобусында 10 адам болған. Жол көлік оқиғасының салдарынан 7 адам ауруханаға жатқызылды. Бүгінгі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Ал Теміртау қаласында тәртіп сақшылары ломбардқа шабуыл жасаған күдіктіні қолға түсірді. Ағымдағы жылдың 7-ші шілдесінде полицияға Теміртау қаласының 25 жастағы тұрғыны шағымданып, белгісіз азамат пышақпен қорқытып, өзі қызмет атқаратын ломбардтардың бірінен алтын бұйымдарын алып кеткендігі туралы хабарлаған. Күдіктінің жеке басын анықтау, жүрген ортасын білу және аталған қылмысты көрген білгендерді анықтау үшін Теміртау қалалық ішкі істер басқармасының жеке құрамына бағыттама берілді. 4 тамыз күні криминалдық полиция басқармасы және Теміртау қалалық шығыс полиция бөлімінің қызметкерлерімен жүргізілген жедел іздестіру іс-шаралары барысында аталған іске қатысы бар деген күдікті қаланың 46 жастағы тұрғыны анықталып, ұсталып, қарақшылық шабуыл жасағандығы белгілі болды. Ұсталынған азамат жәбірленушімен танылды. Көрсету барысында
бүгінгі таңда аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 192-ші бабы бірінші тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазіргі таңда полиция қызметкерлерімен күдіктінің осыған ұқсас басқа да қылмыстарға қатыстылығының бар жоқтығы тексеру үстінде. Қоғамдық денсаулықты қорғау басқармасының мамандары Қарағанды базарларындағы көкөністер мен жидектерге сараптама жасау жұмысын жалғастыруда. Басты мақсат құрамында нитрат көлемі артық азық-түлік өнімдерін анықтау. Октябрь ауданында акция өткізген жауапты мекеме өкілдері көңіл көншітпес нәтижелер тіркеген. Октябрь ауданына қарасты Темірлан базарында жүргізілген тексеріс нәтижесінде қарбыз, өрік пен лимоннан селитра көлемінің мөлшерден артық екендігі анықталды. Қоғамдық денсаулықты қорғау басқармасы мен ұлттық сараптама орталығы мемлекеттік мекемесі филиалын мамандарымен бірлесе өткізген қауіпсіз тағамды таңда акциясының қорытындысы осы. Қала тұрғындары сатып алған азық-түліктерін микробиологиялық көрсеткіштерін тексертіп, көкөністердегі нитрат көлемін анықтау мүмкіндігіне ие болды. Бұл күні базарда жалпы саны 25 түрлі өнімнен сараптама алынды. Нитрат көлемінің мөлшерден артық шығуына байланысты базар басшысына сауда орнында сапасы сын көтермейтін азық-түлік өнімдері мен жеміс-жидектерді жібермеу жөнінде ұсыныс берілді. Ал Теміртаудағы оқжетпес ті мекемесі басшысы Ерлан Өтешев мемлекетке 27 миллион теңгеден астам шығын келтірді. Бұған дейін істі болған Ерлан Өтешев ескі құбырларды жаңа ретінде қолданбақшы болған. Тергеу барысында Теміртау жылу магистралін ауыстыру үшін үлкен диаметрлі құбыр сатып алуға 1,5 миллиард теңгенің бөлінгені мәлім болған. Анықталғандай, оқжетпес ті мекемесінің директоры мен тендерді ұтып алған компания менеджері ескі құбыр алып, оны жаңа ретінде пайдаланғылары келген. Айыпталушылардың тапсырмасы мен компаниялардың бір тіпті тот іздерінде жойыпты. Құбырлардың жарамсыз екендігін естіген Қарағанды облысының жемқорлыққа қарсы күрес ұлттық бюросы департаментінің өкілдері сараптама тағайындап, олардың сапасы талаптарға сай келмейтінін анықтаған. Ал мемлекетке 27 миллион теңгеден астам шығын келтірілген. Сот тыңдалымдары жалғасуда. Бүгін Абай қаласында қылмыстық атқару комитетінің АК-159-5 түзету мекемесінде ашық есік күні өтті. Шара аясында жазасын өтеушілер отбасыларымен кездесіп, мерекелік бағдарламаны бірге тамашылады. Айта кетерлік, концертті жазасын өтеушілердің өздері ұйымдастырған. Жылына бір мәрте ұйымдастырылатын дәстүрлі акция биыл 4-ші рет өткізіліп отыр. АК-159-5 түзету мекемесінде қазір 676 адам жазасын өтеп жатыр. Оның 160-ы еңбекпен қамтылған. Мұнда олар ағаштан ою ояды, күнделікті киімдер мен аяқ киімдер тігеді. Сондай-ақ аспаздық жұмыстарды да атқарады. Түзету мекемесіндегі жазасын өтеушілердің бірі Азамат Батырқұлов. Кезінде дұрыс жолдан адасып, заң аттаған азамат анасын гүл шоқтарымен қарсы алды. Сегодня у нас в учреждении проводится день открытых дверей. Бүгін біздің мекемеде ашық есік күні өткізіліп жатыр. Біз туған туыстарымыз бен отбасымызды көре аламыз. Мен өзімнің анаммен кездесуді асыға күтудемін, қобалжып тұрмын. Осындай шараны ұйымдастырып отырған түзету мекемесіне алғысым шексіз. Абай қаласындағы қылмыстық атқару комитетінің АК-159-5 түзету мекемесінде жазасын өтеушілерге барлық жағдай жасалған. Мұнда шаштараз, монша, емхана, спорт аланы, мектеп бар. Кезінде орта білімді аяқтамаған жазасын өтеушілердің 9-10 сыныпты оқуға мүмкіндіктері мол. Қазіргі таңда білім алушылардың саны 40-қа жеткен. Сондай-ақ электр, слесарь мамандықтарын оқытатын кәсіби техникалық мектепте жұмыс жасайды. Мой муж, детей, отец. Бүгін жұбайымның аман-есен екенін, оларға барлық жағдай жасалғанын көрдім. Қуанышымда шек жоқ. Балаларды әкелерін көріп мәз болып жатыр. Ашық есік күнін ұйымдастырып отырған мекемеге рахметімді айтамын. Осындай кездесулер жиі болып тұрса екен. АК-159-5 түзеу мекемесі биылғы жылды тәрбие жұмысы жылы деп атап жұмыстар атқаруда. Жазасын өтеушілердің туған туыстары мен отбасылары олардың күн тәртібімен танысты. Келушілерге экскурсия жүргіздік. Жұбайлар мен балаларын көрген жазасын өтеушілер тәртіпке бағынып, тезірек бостандыққа шығуға ұмтылады деп ойлаймын, дейді түзеу мекемесі басшысының тәрбие ісі жөніндегі орынбасары. Заңды бұзушылық жолына қатты бейімделген сотталғандарға біз осы өнеге түрінде көрсетеміз, осы жинап туған туысқандары келген кезде жұтып, олардан мынау концерттерге қатысып көзқарастарын өзгерсе екен деген ойдамыз. Ұйымдастырылып отырған шараның мақсаты жазасын өтеушілердің өмірге деген көзқарасын жақсы жаққа қарай өзгерту, отбасылармен қауышып, тезірек бостандыққа шығуға ұмтылуына септігін тигізу. Бүгінгі мерекелік шараны жазасын өтеушілермен бірге олардың ата-аналары, туған-туыстары, бауырлары тамашалады. Сондай-ақ тұтқындар арасында футболдан жарыс өтті. Жақындары бір сәтте болса, олармен әңгімелесіп қалуға тырысты. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Жыл сайын тамыз айының бірінші аптасында әлемдегі 170-тен астам елде дүниежүзілік бала емізу апталығы өткізіледі. Науқан бүкіл әлемдегі балалардың денсаулығын жақсартуға бағытталған. Облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары медициналық мекемелерде семинар жүргізді. Жыл сайын барлық мемлекеттер дүниежүзілік бала емізу апталығын өткізеді. Мамандардың айтуы бойынша ана сүті нәресінің дені сау болып өсуіне және дамуына қажетті нәрлі қоректермен қамтамасыз етудің таптырмас тәсілі болып табылады. Облысымызда ағымдағы жылдың 1-7 тамыз аралығындағы дүниежүзілік бала емізу апталығы емізуді қолдайық деген ұранмен өткізіліп жатыр. Семинар барысында баланы дұрыс емізуге арналған деректі фильмдер көрсетілді. Бала өмірге келген соң алғашқы 6 ай бойы тек емізілу керек. Содан кейін қосымша тамақ бере отырып, 2 жасқа немесе одан үлкен жасқа дейін емізуді жалғастыру маңызды. Алайда Қазақстанда 2016 жылы орта есеппен балалардың 65% ғана 6 айға дейін емген. 1-ші тамыздан 7-ші тамызға шейін біздің қалалық 1-ші емханасында апталық балалар емізу шарасы өтті. Кішкентай сәби бар мамалары қатысты, жүкті әйелдер қатысты. Емхананың өзі көп деген специалистері қатысты, сонымен фильм көрсетілді балаларға арналған. Аталмыш шараның мақсаты емізу ісін насихаттау, баланың денсаулығын сақтау және аурудың алдын алу шараларын жүзеге асыру. Ана сүтін емген баланың эмоционалды және психикалық денсаулығы жақсарып, ойлау қабілеті жоғары болады. Сол себепті де аналар сәбилерін емізуге ұмтылу керек дейді мамандар. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ресейдің ең алғашқы және ең танымал R&B жобаларының бірі, платиналық күйтабақ пен бірнеше музыкалық наградалардың иегерлері Бандерас тобы өткен сенбіде қаламыздағы орталық мәдениет және демалыс саябағында тегін концерт берді. Көпшілікке танымал топтың өнерін тамашалауға жиналған халық сүйікті әншілерімен бірге би билеп, ән шырқады. Мәдени шара шаһарымыздағы ломбард желілерінің 10 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Көңілді нақышта ырғақты ән орындайтын Бандерас тобын қарағандылықтар ыстық ықыласпен қарсы алды. 2005 жылы шығармашылық жолын бастаған ұжым бірнеше хит әндерін орындаушылары. Дегенмен алғашқы құрам 75%-ға өзгергендіктен ән орындау мәнері де сәл басқаша. Дегенмен өз ерекшеліктеріне сай музыка жасау дәстүрінен айнымаған топтың жаңа жұмыстарында халық жылы қабылдап жатты. Ал әншілердің өздері кеншілер астанасына орай көңілдеріне жағып жатқандығын және қарағандылықтардың үнемі ыстық ықыласын қарсы алатынын мақтанышпен айтты. Да, у вас очень жарко, лето есть поэтому. Сіздерде ауа райы ыстық екен. Мәскеуде соңғы 2 ай бойы күн салқын болды. Осында келіп жазды сезініп жатырмыз. Ал топтың рэпері Рома Пан, Қарағанды әлем чемпионы Геннадий Головкиннің туған жері екенін білетінін және қыркүйектегі жекпе-жекте жерлесіміздің жеңіске жететініне сенімі мол екендігін айтты. Әрине, Головкин жеңеді. Оған күмәнім де жоқ. Шығармашылық ұжым алдымен қарағандылықтарға жаңа жұмыстарын таныстырып, бағдарламаның соңына қарай көпшілікке жақсы таныс ескі әндерді де орындады. Тіпті кей әндерін халықпен бірге шырқап, жергілікті бишілерге бір сахнада өнер көрсетуге де мүмкіндік сыйлады. Қала тұрғындары тамыздың тамаша кешінде ашық аспан астында ұйымдастырылған концерттің жоғарғы деңгейде өткендігін айтады. Жаз маусымында танымал өнерпаздардың қатысуымен жалпы халықтық шаралардың бүгінгі күні аз өтетіндігін айтқан Бұқара, осындай концерттер көптеп ұйымдастырылса деген тілек білдіріп жатты. Қарағандыда былай бұндай шараларға жас өспірімдерге және жас семьяларға былай балашағамен шығып демалып қыдырғанға, конечно, үлкен шараларды осындай көп ұйымдастырса деген тілегім бар. Концерттер жиі болып тұрса, әсіресе жаз кездерінде балалар демалыста болғанда балармен көңіл көтеріп, ата-аналар бір демалып қалу үшін осындай жиі концерттер ұйымдастырса жақсы болар еді. Бір не ғана бар, адамдардың бәрі жиналғаннан кейін, балалар жиналғаннан кейін сондай не соңғы жақсы не болғанда вообще күшті болатын еді. А так жақсы, негізі жастарға да бәріне де жақсы не ғой, кеш өткізуге, тем более демалыс күндерде осындай жиі концерттер болса, осындай үлкен жұлдыздар келіп тұрса жақсы болатын еді деймін. Концерт показы, но только люди не убираются, со собой мусор. Әрине, концерт өте жоғары деңгейде өтті, барлығы жақсы, халықтың көңілінен шықты деп ойлаймын.
Арине Бандерстын құрама өзгергендіктен мен өзім Columbia Pictures деген өлеңді күткемін. Сол өлеңнен байқалды. Сәл-сәл өзгерістер болды. Алмас Мұсабеков, Марат Күлтенов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақ тағайын, апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізді қолтықтамын. Амандықта жүрсін.